Иңізге яқшылық бағалы қараушылар эфирде Қараша Шіркеуші үкімет телерадио компаниядың ноғай бөлігі. Береміз соңғы хабарлар. Қарашай халқының сүргіні басланғалы 77 жыл өтті. Ноғай ямағатшылығы икон Йойым еверді. Дүниядан белгілі журналист Баталбек Зитляужов тайды. Белгілі әлім тарих ілмілерінің докторы Рамазан Керейтов дүниядан тайғалы бір ел озды. Епіз еті еларты бір күннің ішінде Саулай Қарашай халқы туған ерінен айырылып Орта Азияға сүргінгі еверілген. Сосы қайғылы еместеліклі күн Қарашай Шіркеуші Республикадың басшысы Рашид Темрезов Карачаевск қаласында болып келді. Керу Кавказда яшайтаған мұсылманлардың орталығының басшысы Исмаил Хаджи Бердиев сүргінді янларын берген адемлерге дуа етті. Илғанлар естелікке шешекейлер салдылар. Сосы күн өмірге қайғылы Қараша айы деп айтылып қалайық. Россияның халқыларының бірігу күніне бағысланып, көп амалламалар үкіметте онлайн кепте оздылар. Байраммен біздің юрттың яшаушыларын Қараша Шіркеуші Республиканың басшысы Рашид Темрезов құтылады. Бұл байрам біздің қыралдың көп мүлетлі халқыларының бірігуінің ашық белгісі болады деп айтылды құтылау сөзінде. Өкіметтің өрленуінің күшінің әм-қуатының байрағы. Сосы байрамға бағысланып, республикадың саулай халқыларының тілдерінде ерлар-ерланғанлар. Оларды Инстаграмда көрмеге боласыз. Ставрополь қаладың администрациясы болса, крайда яшайтаған бары халқыларының тілдерінде Россия ақында ер проектін әзірлеген. Ноғай тілде бұл проектте Ставрополь өкімет педагогикалық институтының оқушысы Заира Язлиева қатынасқан. Узған юмада Ноғай ямағатшылығы икон Йойым еверген. Яшаудан зенлі журналист язушы Баталбек Зитляужов тайды. Яшау Йолы ем арекеті ақында қалемдасты ескеріп, Алимат Матакаева хабарлайды. Қалемнің ұшында қылыш күші бар деген айту турадан тура бізім қалемдасымыз Баталбек Зитляужовке келсе танеді. Өткір қалемлі турашыл өз мүлеттін өлшемсіз сүйгін Баталбек Ноғай журналистикасын өрлендіруге Номай үлісін кіргізген. Көплеген елларын Ленин Йолы соң Ноғай даусы газетасына құлық өткен. Оның бетлерінде халықты қинайтаған сұрауларды көтеріп, мәселелері мақалаларды язып тұрған. Оқушылардың есілерінде ол сатирик болып та қалған, оның қажаулама шығармаларын халық сүйіп оқитан еді. Соңғы елларда халық сүйіп қызықсынып, оның Ногайский вестник газетасын оқитаған еді. Оның есі дерті Ноғайдың келектегісімен біргесіне бұрынғы сабалықты сақлауда еді. Маға біргесек адамдар келділер, мүсірі арқа епшілдікті бек біледі де, маға айттылар, сен қиянаттарыңды көреміз, еттарыңды көреміз. Сен арқағыман біз ақша саламыз, сен ақшада тексін, атыңды тексін, одан көрмейсін де қиянасың, қайыр көрмейсін. Мейттім құлық құр қайырда тұтта, көдіресе қайырды ойланса. А біздің халықта мені турасын айтсаң, сөйлеп тарих пан, культура, фольклор болмаса жатқан бізде. Біз өзімізді уже жоқ болып жатырмыз уже. 106 мың біраз көп Россияда. Аш соны сақламаға керекпіз. Міне біреу жазады маған айтады, Қырымның дейді 40 батыры. Қырымның 40 батыры деп мен өмірімде жоқпын. Ноғайдың 40 батыры, ер бар, ата бабадан қалған. Аш сол заттарды сөйлеп айтпасақ біздің балаларға бір шейді қалмайды. Сөзсіз іздегенлі журналист Баталбек Зитляужовтың яшаудан замансыз таюы қардаш қауымға әйелге Ноғай ямағатшылығына республикадың журналистер күвіне икон Йойым болды. Оның ақында ярық естелік үйреклерді дайым яшақ. Алимат Матакаева, соңғы хабарлар. Сөйлеп олса, бағалы қараушылар бүгінгі күн алақында қысқа білдіру. Бүгін Қарашайының 9-ында Қарашай Шіркеуші Республикасында шуақ күн. Черкес қаласында кеше 6-7 градус, күндіз 14 градус ыллы болақ. Ноғай районында кеше 5-6 градус, күндіз ауаның ыллығы 14-15 градусқа дейін көтерілейік. Все
что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис «Московский индустриальный банк». Мына күнлерде айтулы Ноғай Ақсақалы тарих әлмелерінің докторы Рамазан Хусин Олы Керейтов дүниядан тайғалы бір ел болды. Оны бізім корреспондент Фарида Сидахметова есіне алады. Атақлы Ноғай әлімі, тарих әлмелерінің докторы Рамазан Керейтов Түркияда яшайтан Ноғайларға бізден барған бірінші әдімлерінің санды. Әлі озған өмірдің 90-шы иыларында ол бірінші ілмі конференцияларды қатнасып, соңнан әр ел сайында да Ноғай түрклерінде қонақта болып тұрған. Соның үшін Түркияда яшайтан Ноғайлар Рамазан Керейтовті бек сыйлайдылар, ем оның естелігіне бағыслап футбол турнирін озғардылар. Ем оға Рамазан Хусиновичтің юқларында шақырдылар. Турнирде болғанлардың ішінде Рамазан Хусиновичтің досы, құдасы Юрий Баубекович Карасов та болды. Бек керек көтейді, бек ашу болды. Бізім дірегеді Ноғайын арасында, мында құрымында да Ноғайларын ішінде. Соғыман бір бетімізді еватанық, ақылыман, шырайыман көтір яқты көрсеті аныды. Оны бек мында қайғыман икон ұзғардық. Соғыман Турциядан шақыру келді. Со Ноғайлар біледі екен. Ноғайлар бек соға есетеді. Особенно мына Ясиявқа солардан келді. Біз футболдан турнир етеміз. Мына биыл болған турнирді Рамазанға бағыслаймыз деп икон бізге қағыт келді. Болды. Турнирде 8 команда жиылып, деп қарасаң, Еруңыға яру болы қайды. Яс яслар, мазалы яслар көтерісті қолында болын еттілер. Оны біледілер көтерісті. Ер-ерде бұл Ноғай яштан семирный турнир болын. Бұл ақтаға да сол бір кесегенде. Турциядан орда айырып бір команда шықпаға керек. Соны көрдік көтерісі олай. Сөйледік орман, ясларман, қысқа аяқлар кейін, құртқалар кейін, қартлар кейін, айттылар, о, Рамазан юқлар кейін деп танысып, ашаптылар көтірісті, құшақлап көтірісті, шақырып, үйіне көтірісті, сонда бек әруіне болды. Айтқаным, бек пайдалы зат болды. Ноғай халықтың тарихіне, оның әдетлеріне, ем тамғаларына саулай яшауын бағыслаған Рамазан Керейтов бірінші кере Түркиядыға барғанда, онда ноғайлармен айқасып, кімнің ата-бабалары қайсы яқлардан онда көшіп кеткенлерін, олардың қабырларында болып қайды тамғалары бар екенін білген, ем өзінің ілмі мақалаларында бұз атлар ақында язған. Түркияда яшайтан бүгінгі ноғайлардың айтуларына көрі, Рамазан ағай олардың көздерін көп затқа ашқан, соның үшінде мұнда оны икон елулықпан ескереділер. Түркияда футбол ең сүйіклі, ем сыйлы спорт түрлерінің бірісі, соның үшінде Рамазан Керейтовтың естелігіне оны бағысланар. Фарида Сидахметова, Мухаммед Ашыбоков, соңғы хабарлар. Халқымыздың ішінде белгілі, алдышы, егерлі өз мүлетіне, ямағатына пайдасына келген адамдар аз болмағанлар. Сондайлардың ақында бізім сюжетімізде. Еркін халқ ауылынан Санглибай тұқымы мүлетке көп ақылы зегенлі адамдарды сауғалаған. Солардың ішінде Әбубекір Санглибаевтың ұлы Магометті де кіргізбей болақ. Заманда бұл адам жұртымыздың білімлендіру тармағын өрлендіруге көп күш салған. Совет Союзының бірінші құрылтайының делегаты болып айырылған өз заманның алдышы адамы Магомед Санглибаев уақында оның тудықлары өктемлікпен ескерерлер. Ярлы яшаған. Кішкентай замандан үксіз болған. Біреуде жоқ. И вот ауылда, анда, мында бай адамдарды, не біраз неткен адамдарды сонда құлық етіп, сорпа құлық болып яшаған сонда болып. И бек сұлуқлы оған, не, соны көреді.
1877 жылда біз Нижний Мансуровскийде салынған первая горская светская школа. Тише, она Карлдо Тотта музей. Сонда болған директор мында, это как бы начальная такая школа, Олейников Моисей Николаевич. Сук орген мағаметті, зайлапа, давай оқытпа, өзін под свое крыло взял. И үйреткен, оқытқырған. Сук мағамет со школды құтылады. Мағамет Сангрибаев айырылған еді. 1922 жылда он же Всероссийский съездке Советов и первый съездке Совета Союза СССР. Магомед Сангрибаевтың ұлы Завыткерей Москваның Кунтуардың үш адемлерінің университетін бітіріп, әлі 23 жасында Михаил Калининнің секретариатының тамада сылып құлығы өткен. 21 жылда ауылда организовать етті құрдылар комсомольскую ячейку, өзі бас болды. Онда кірділер Зитля Ужов, Бекжанов, Казов, Сонаров кіріп, онысын көтерісінде соңлай бек көп қылу өткен, со заманда оны көріп Орхбюро мында келедер Черкеске. Черкескенің евередер оқыма Москваға, Москвада коммунистический университет трудящихся Востока Депуан сонда. Сонда без илоқым, Орхбюро ғырып, партийный ячейка сонда. Ондын мында неге областка бекков ярдам етіп, нетіп сонды нелермен юрген. Мында генде құтылғанда 25 жылда құтылады. Мында келіп несі ярдамшы болады областной прокурордың. 29 жылда оны очередной выборда Центральный исполнительный комитет Союза СССР, да, выбирают членом ЦИК. Неше йыллар өмірлер кетіп, нешақлы суақса да, халықтың ісінде тиесілі зеген әдемлер ақында хабарлар юреділер, оларға естеліклер салынып, өсіп келгенлерге үлгі болып тұрадылар. Батыр өлсе де аты қалады. Алимат Матакаева, Руслан Харченко, соңғы хабарлар. Түнеулерді Түркеде яшайтаған оғайын алау олы Сами Полат бізде қонақта болып кетті. Ол Рамазан Керейтов ақында өзінің әскерулерімен бөлісті. Мен оны қасындақыларымен бірге атамын анана бізді бір растырта деп тілеген еді. Ауылға кеттім. Ауылда атамын анамын сөйлестірдім. Оның сөйлегенлері, мұны анамға сұраған сұраулары, анамның да оға айтқанлары менің ярады. Неге десен, о сұрап та білетен еді, айттырып та білетен еді, сөйлетіп та білетен еді. Мен анамның баласы болып сөйлесем де, сондай сұраулар есіме де кірген жоқ еді. Рамазан ағамыз сол сұрауларды нелерді бергенде мен өзіміздің әйеліміз ақында тағы ару білгілер алдым. Сондан себеп Рамазан ағамыз сөйлегенінде сүйеді, сөйлеттіргенінде сүйеді. Анамды бір ару сөйлеттірді. Ондан көп қағаттарына жазылар алды, видеоға алды. Білмеймен оны бір ерлерде құлланған болыр деп ойланаман. Айтыям, сондан сонда мене бұлтыр қанғылыда, енемде қанғылыдың күні болған еді. Соға мені де шақырған еділер. Үйерде де растық. Үйерде де біраз Рамазан ағамыздың біраз ауырсығанына біліп қойдым. Қайтесің, біраз өзіме
қарама керекпен деп өз-өзіні айтқан еді. Фарида Сидахметованың сами Полатпан хабарласуын біздің бүгінгі эфирде қарама боласыз. Дағыстан Республиканың кітап баспасында Дағыстанның суретлеу өнершілігі деп аталынған икон антология шыққан. Оның тұзушысы Саният әлмілерінің кандидаты Джамиля Дагирова. Бұл манелі әлімі кітабында айтулы ноғай суретшілер Сыраждин Батыров, М. Кошәлі Зарманбетов кіргенлер. Сонымен бағалы қарушылар білдіру бөлігі осы өз қолығын бұттырды. Тексіз экранларын алдынан кетпе асықпаңыз. Ноғай бөлігі өз берулерін яны бардырайық. Мен болсам сізден келей кима деймам алласамын. Яқшылық бағалыңыз.